Қалайсыз? Каналындамыз. Каналымыз. Біз Бүгін бүгін біз ана книжка читать. Кітап оқимыз, иә? Жануарлар және оның төлдері. Тоқта, былай Иә. Сыртын балаларға көрсетейік. Төлдері. Міне, міне. 2 жас Ат, плюс. ат, Иә. а- Тоқта, ат. тоқта. Басында кім жазған, автордың көрсетейік. Бүлдіршіндерге арналған дейді. Авторы міне мына жерде тұр. Біз мынандай буду, Иә, басып шығарушылар Рекон Пресс. Уже мынандай. Жауапты редактор Нұршева ГЖ, техникалық редактор Позднухов, дизайнер Петрова Е. Біздің Қазақстанда шығарылатын қазақ тілінде кітаптарымыз бар екен. Оның сериясында көптеген басқа кітаптар бар екен. Мынау кітап сол серияның ішінде. Иә. Қараңды. Айсұлтан қазір ашып айтып береді. Бұл Қараңды, жерде жануарлар және олардың Қараңды. балаларының атаулары. Аха. Қараңды. Мынау Қас, қасқыр. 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 Мынау Мынау баласы қасқыр. Оның атауы, аты бөлтірік. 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 Мынау керік. Терік. Қараңды. Терік. Терік. Бала керік. Бала терік. Вот, жарайды. Қараңды. Мамасы терік. Иә, мамасы керік, а баласы бала. Керік. Енді келесі парақты аш. Аша ғой парақты келесі. Қараңды. Мынау Мынау өгіз, мынау өгіз. Жоқ. Әкесі. Мынау Мынау әкесі өгіз. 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 Мамасы Күшті, күшті ғой, өгіз. Өгіз. Самый өгіз мынандай ғой. Иә, мықты. Мықты. Мынау Мынау, мынау баласы, Баласы. Мынау баласы сері. Бұзау. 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 Мынау бұзау. Ол өгіз. Ал мамасы сиыр. Анау бұзау. Мамасы сиыр. Мамасы сиыр. Сиыр, Сиыр. Бұзау, Бұзау. Өгіз. Өгіз. Енді келесі парақта Қарады. Мына кімнің қарады. Баласы қайда барады да? Ана, сиырдың баласы бұзауға барады, иә? Қасқырдың баласы бөлтірікке барады. Керіктің баласы бала керікке барады. Тексеру енді келесі парақты ашсақ. Мынау мысық. Мысық. Мынау мамасы мысық. Иә, баласы Мынау баласы мысық. Баласы мысықтың безек. Безек баласыны безек. Мысықтың баласы безек. Мысық Қараңды. Мынау түлкі. Түлкі. Мен білемін түлкі. Білесіз бе? Мынау түлкі. Түлкінің баласы қызық мұртот. Иә. Мұртот ол түлкі. Түлкінің баласы. Мұртот. Енді келесі парақты ашайық. Иә. Ну-ка. Кәнекей. Аха. Қараңды. Мынау әкесі Әтеш. Әтеш. Анау мамасы Тауық. Тауық. Анау Балапан. Балапан цыпленок. Кішкентай балапан. Енді тексеру. Мысықтың баласы мысық Қараңды. Мысықтың баласы безек. Соған сызықша барады. Түлкінің баласы мұртот. И тауықтың баласы балапан. Енді келесі командамызды көрейік. Ой. Келесі топ. Жануарлар. Қараңдар. Мынау Жылқы. Ат. Ат. Ат, бірақ бұл жерде жылқы деп тұр. Жылқы. Иә. Ат. Қараңдар, мынау баласы ат. Жылқының баласы Ат. құлын. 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 Құлын, иә. Ал мынау ешкі. Ешкі. Ешкі ол мамасы ешкі. Иә, ешкінің баласы лақ. Лақ. Кәні лақ. Мынау лақ. Иә, лақ. Анау ешкі. Келесі, Мынау келесі ешкі. парақты аш. Қазір. Қараңдар, мынау піл. Баласы піл. Піл. Піл, Пілдің баласы. баласы бала піл. Бала піл. Бала піл. Папасы піл. Әкесі піл, баласы бала піл. Қараңдар. Енді тексеру, иә? Ешкі, ешкінің баласы лақ, піл, пілдің баласы, пілдің баласы бала піл, сосын жылқы, жылқының баласы құлын. Кітап екен. Бегемот. Написано Су сиыр. Сусиер бегемот. Иә, бала су сиыр. Бала сусиер не істейді? Мынау әкесі су сиыр, а баласы бала су сиыр. Қара, на что, на что, на что, на что не? Қайда? Белінде? Каскад его на что птичка была. А, иә, құстар отырады. Устал. Иә, енді мынаны былай істеймін. Қозы, а қой, қойдың Қой. баласы қозы. Ол мамасы Мамасы қой. қой. Қой мамасы. Иә, Ол баласы баласы қозы. Қозы. Иә. Қозы. Давай келесі, келесі парақты аш. Кәнекей. Ана, ана О, мынау әкесі, ана әкесі арыстан. арыстан. На, на баласы, Арыстанның- на баласы Арыстанның арыстанның күшігі. күшігі. Арыстанның күшігі. Деп атайды екен. Әне, енді тексеру. Арыстан, арыстанның күшігі. Су сиыр, су сиыр, бала су сиыр, қой және қозы. Ой, жарайсың. Енді келесі. Келесі топ. Қараңдар, на, Есек. на есек. Есектің На баласы баласы қодық. Күдік. Қодық деп. Күдік баласыды Иә. әкесі. Иә, есек, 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 қодық, күдік. Шошқа. Шушка. Мана мамасы шушка. Иә, шошқаның баласы торай. Шушканың баласы Торай мен бием. Торай, иә. Торай мен бием. Келесі. Қараңдар, мынау аю. Аю. Аю Аюдың баласы. тырнақпен, О, тырнақпен. тырнақтары қандай үлкен. Аюдың баласы Қашта тырнақ. қонжық. Күнжік, тырнақ, тырнақ. Иә, қонжық. Күнжік. Енді тексеру. Есек, есектің баласы қодық. Шошқа, шошқаның баласы кім еді? Торай. Аю, аюдың баласы қонжық. Болды. Келесі топ. Бар ма тағы топ? Бар екен. Қара, мынау кірпі. Кірпі. Кірпі, бала кірпі. Бала кірпі әкесі Кірпі. Иә, анау ит. Қараңдар, мынау ит, мынау папасы ит. Иә, и бала. Қараңдар, қараңдар. Былай. Былай. Мынау ит, иттің баласы күшік. Күшік. Қараңдар, мынау папасы ит. Иә, иттің Мынау баласы баласы ит. күшік. Күшік. Иә, Ит баласы күшік. Күшік. Келесі. Киісі. Келесі парақ. Қараңдар, мынау Үйрек. Үйрек. Үйректің баласы Баласы балапан үйрек. Балапан. Біз көрдіміз балапан. Иә, балапан Қараңдар, үйрек. мынау балапан үйрек. Иә, балапан үйрек, үйрек. Анау мамасы үйрек. Үйрек. Енді тексеру. Кірпі, бала кірпі, ит, күшік, үйрек, балапан үйрек. Келесі. Арыстан. Жоқ, бұл жолбарыс. Жолбарыс. Жолбарыстың күшігі. Жолбарыс, жолбарыстың күшігі. Жолбарыстың күшігі. Қараңдар, мынау арыстан папасы. Иә. Арыстан папасы. Иә, анау жолбарыстың күшігі. Анау жолбарыстың күшігі, мен білемін. Жолбарыс. Мынау Мынау түйе. түйе. Түйенің баласы. Қараңдар, мынандай түйе. Түйенің баласы. Мынандай түйе. Иә. Түйенің баласы бота. Бута. Бота. Бутахан. Иә, ботақан. Бутахан. Міне Бутахан, а міне мамасы, а міне Түйе. Бутахан. Жаным, давай Міне келесі. түйе, міне Бутахан. Иә, ботақан. Қараңдар, мынау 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 құс. қыран. Қыран. Құс, иә. Қыранның баласы түлек деп аталады екен. Қараш, тырнақ. Қараңдар, мынау әкесі, мынау әкесі кім? Қыран. Қыран әкесі. Аха. Қараңдар, мынау қыран. Түлек. Түлек. Иә. Енді тексеру. Түйе, түйенің баласы ботақан, арыстан, арыстанның күшігі, и қыран, қыранның баласы Папасы. түлек. Иә. Түлек. Ой, әкел келесін. Келесі парақ бар ма тағы? Иә. И соңында жануарлардың төлдерін атап шық дейді. Бала, сау болыңыз. Сау бол. Сау бол. Сау бол. А лайк ол қандай? И вот такой.